Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің бастамасымен 2019 жылғы 21 қазан мен 5 қараша аралығында Ақтөбе, Орал, Қарағанды, Алматы және Шымкент қалаларында діни экстремизмнің алдын алу мәселелері бойынша жастарға арналған 2 күндік оқыту семинарлар өтті. Семинарға барлығы 500-ден астам адам қатысты. Соңғы жылдары жастарды өз қатарына белсенді тартып жүрген деструктивті діни ағымдардың қызметі жанданғандығы байқалады. Сарапшылардың бағалауына сәйкес, радикалды экстремистік ұйымдарға қатысушылардың орта есеппен 80% жасы 17-ден 30 жасқа дейінгі адамдар болып табылады. Спикерлер ретінде белгілі блогер Яков Федоров және еріктілер қозғалысы діни қызмет саласындағы сарапшылар Уәлихан Тұрарбекұлы мен Мейрам Иманбаев қатысты. Семинар барысында сарапшылар радикализм идеологиясының зияндылығын айқындап, әлеуметтік желілерде жұмыс істеу дағдыларымен бөлісті. Сондай-ақ елдегі еріктілер қозғалысының қызметі туралы әңгімеледі. Нәтижесінде Қазақстан Without Extremism республикалық акциясы бастау алып, жастар антиэкстремистік қозғалысы көшбасшыларының арасында мынадай номинациялар бойынша конкурс жарияланды. Әлеуметтік желілердегі үздік пост жарияланым. Діни экстремизмге қарсы әрекет бойынша үздік креативті акция. Волонтерлық қозғалыстың үздік ұйымдастырушысы. Қазақстан Without Extremism республикалық акциясы жастардың бойында антиэкстремистік сананы қалыптастыруға, діни экстремизмге қарсы іс-қимыл мәселелерінде құқықтық және азаматтық жауапкершілікті арттыруға бағытталған. Ағымдағы жылдың 21-22 қараша күндері Нұр-Сұлтан қаласында өткен республикалық тимбилдингке белсенді жастардың 25 өкілі қатысты.